Ассалаумағалейкум, құрметті жігіттер қауымы. Сіздермен мен Олжас Иманғалиұлы, уролог, андролог, дәрігер. Бүгінгі тақырыбымыз осы үйленейін деп атқан жігіттерге қандай тексерістен өту керек, сол туралы сөз қозғаймыз. Олай болса, мынау үйленейін деп атқан азаматтар қандай тексерістен өту керек? Ең бірінші атап айтатын болсақ, бірінші анализ ол спермограмма, яғни спермограмманы талдау анализі. Ол анализді қалай тапсыру керек? Оған қандай дайындық керек? Бірінші, оған тапсырмас бұрын 5 күн, 6 күн, 4 күн болмаса, төсектік қатынас болмау керек. Одан кейін, екінші, майлы тағамдарды және де мынау ащы тағамдарды бас тартқан дұрыс тапсыратынның алдында. Және де ыстық, пар, баняларға түсуді доғара тұру керек. Не себепті? Өйткені сперматогенез процесінің төмендеп кетуіне алып келуі мүмкін. Дұрыс шықпауы мүмкін анализ. Соған байланысты енді бұл анализді қай жерде тапсырамыз? Бұл анализді тапсыратын орталықтар: бірінші, лаборатория, Олимп лабораториясы бар, Инвиво лабораториясы бар, Аквадакт лабораториясы бар, Сұңқар деген лабораториялар бар. Сонымен қатар мынау экометтер бар, экоцентрлердің орталықтарында осы спермограмма анализін тапсыруға болады. Әрине бұл орталықтар әр қалада бар, Қазақстанның түпкір-түпкірінен тапсыра аласыздар. Осы қағидаларды ұстана отырып спермограмма анализін тапсыру керек. Және бұның бағалары әр қала бойынша прайс-лист беріледі, және әртүрлі болуы мүмкін. Және бұл спермограмма анализін тапсыратын қалай өткізу керектігін сол сіздерден анализ қабылдайтын медперсоналдар, яғни сол жердегі медсестралар болмаса қызметкерлер сіздерге түсіндіреді. Және екінші тапсыратын анализдің бірі ол әрине жыныстық жолмен берілетін ауруларға тапсыру. Олай дейтініміз жыныстық инфекциялар. Оны тапсырудың екі жолы бар. Бірінші жолы, яғни бұл үрпі арқылы, яғни зәрдің шығатын жолынан тапсырылады. Бұл анализ ПЦР деп аталады. Яғни полимераза цепная реакция. Ол арқылы тапсырудың қағидасы: таңертеңгі уақытта кіші дәретке бармай тапсыру керек. Өйткені дәретке барғанда зәр жолындағы инфекциялар жуылып кетуі мүмкін. Сол себепті анализ дұрыс көрсетпеуі мүмкін. Екінші анализ, яғни ИФА деп аталады. Иммуноферменттік анализ. Бұл яғни қаннан тапсырылады. Қан тапсыру үшін 1-2 күн жеңіл тамақ ішу керек. Азанда таңертеңгісін барған кезде аш қарынға бару керек. Сол кезде анализіңіз дұрыс көрсеткіш береді. Ол жерде бірқатар жыныстық аурулардың белгілері бар. Иммуноглобулиндер тексереді. Сонымен қатар созылмалы түрде жүр ма бұл, болмаса жедел түрде түскен ба, анықтау себебінде. Бұл анализдің бағалары әр қалада енді әрқалай болуы мүмкін. Бұл қанға байланысты, ПЦР-ге байланысты әр лабораторияның өз прайс-листтары бар. Сол бойынша есептеп сіздерге қанша болатындығын айтып береді. Және де мынау тексерістің тағы бір түрі, егер ұрықтардың сапасы төмен болатын болса, жыныстық аурулар байқалып жататын болса, үшінші тапсыратын анализдеріңіз ол гормон. Гормон не үшін, не себепті гормон тапсыру керек? Ол гормонның маңыздылығы, бірінші атап айтсақ, гормондардың король тестостерон гормонның деңгейін көру керек. Өйткені ол жұмыртқа енді өндіріледі. Ұрықтың ары қарай дамып жетілуі осы гормонға байланысты. Сонымен қатар сперматогенез процесін өндіретін гормондардың бір қатары ол фолликула стимулирующий гормон, лютеин деуші гормон және пролактин гормондардың маңыздылығы осы ерлер үшін сперманың өндірілуіне жауап береді, ал әйел адамдар үшін овуляцияның келуіне жауап беретін гормон болып табылғандықтан гормондардың маңызы өте зор. Енді әр лабораторияда өз таңдауларыңыз бойынша тапсыруларыңыз болады. Қызметкерлер сіздерге гормон тапсырған кезде ашуланбауды, физикалық жүктеме түсірмеуді, өйткені тренировка жасап жүрген жігіттер болатын болса, залға барып жүрген жігіттер болатын болса, бір күнге қоя тұру керек. Өйткені физикалық жүктеменің өзі гормонның дұрыс шықпауына алып келеді. Және келесі тапсыратын анализдердің, яғни өтетін тексерістің бірі ол әрине ультрадыбыстық зерттеу. УЗИ деп айтамыз ғой халық арасында. УЗИ аппаратқа түсетін қай жер түсіру керек? Яғни қуасты безінің УЗИі, сонымен қатар, яғни мынау жұмыртқаның УЗИі. Ол жерде не анықталады? Бірінші, қуасты безінің УЗИін түсірген кезде ол жерде әртүрлі қабыну процестерінің байқалуы, қуасты безінің көлемі, киста,
сонымен қатар тастардың бар болуы жоқ болуы сол жерден анықталады. Екінші, мынау уманың, яғни жұмыртқаны УЗИ-ға түсіріледі. УЗИ органов мошонки, яғни ума деп айтамыз қазақ тілінде. Бұл жерде не анықтаймыз? Бұл жерде әртүрлі варикоз ауруларының болуы болмауы мүмкін. Және де мынау эпидидимит ауру, яғни мынау еннің қосалқысының қабыну, жасырын қабынулары сол жерде байқалып табылуы мүмкін. Өйткені УЗИ-дан напряженный, яғни тығыздалуы мүмкін, көлем үлкеюі байқалуы мүмкін. Және де түрлі кисталар, яғни кисталардың болуында ұрықтың төмендеп кетуіне әсерін тигізеді. Бар болатын болса, қанша сантиметр бар, қанша көлемде бар екенін УЗИ анықтап береді. Және тағы бір патологияларды анықтау, яғни визикулит. Визикулит, яғни ұрықтың жүретін жолында болғандықтан семенника, яғни ұрықтың өндірілуіне жауап беретін органның бірі болып табылады. Соның қабынулары бар ма, жоқ па, осы УЗИ арқылы анықтауға болады. Құрметті жігіттер, ең негізгі деген анализдерді сіздерге осы видеода жариялап кеттім. Құрметті жігіттер, мынау осы бүкіл анализден өткеннен кейін, осы жердегі анализдің нәтижесі дұрыс болатын болса, сіздің мынау ұрпағыңыз, мынау дені сау ұрпақ дүниеге келуіне кепілдік бар деген сөз. Соған байланысты осы анализдердің маңыздылығы, осы ең негізгі анализдердің бірі осы болып табылады. Бүгінгі видеомыз ұнаған болса, өз достарыңызға бөлісіңіздер.